Сәлем атырау жастары, назарда Жолдасқали Дамир. Менің толық аты жөнім Жолдасқали Дамир Нұрсейітұлы. Мен осы Атырау қаласында дүниеге келгем. Жасым 18-де. Осы жылы Алматы қаласындағы Құрманғазы атындағы ұлттық консерваториясының бірінші курс студенті болып оқуға түстім. Жалпы өзімнің өмірінің толық бір үлкен бөлшегін осы домбыра аспабына арнаған болатынмын. Биыл домбыраны қолыма ұстап жүргеніме, домбыраны кәсіби деңгейде ойнап жүргеніме 13 жыл болады. Өзім балалық шағымнан бері осы домбыра аспабын жетік меңгеріп, осы домбыра аспабында көптеген сайыстар мен көптеген додаларда қатысып жүрмін. Ең бірінші домбыраға қызығушылығым менің ең бірінші тегін домбыра курстарынан басталды. Ол жерде мені тегін домбыра курстарына өзімнің әжем осы баруға, домбыраны үйренуге үлкен бір түрткі болған бір кісі болды. Осы домбыраны ең алғаш қолыма ұстаған кездегі мен шабыт берген кісі ол өзімнің ұстазым, өзімнің тәлімгерім Камалетдинов Талғат Әнесұлы болды. Бұл кісі менің домбыраны үйренуде және ең бірінші қадамдарымды басудағы ең үлкен рөл атқарған кісі. Мен өзімнің осы шабыт берген, өзіме бір үлгі болған кісі деп сол кісіні айта аламын. Домбыра тартудағы ең басты мақсат бұл жерде күйдің нақышын, күйдің мазмұнын ол тыңдаушыға жеткізу. Енді бұл жерде кез келген күйшіге ең қызығы ол домбырада ойналатын күйдің мазмұны. Әрбір күйдің өзінің бір тарихы болады, әрбір күйдің өзі бір жазылу себептері болады. Сол себептерді зерттеп, сол себептерге мән беру менің ойымша осы домбыра ойнағанда ең қызық нәрселердің бірі. Ал енді ең қиын нәрсеге келетін болсақ, ол домбыра ойнағанда ең қиын нәрсе ол техникалық тұрғыда адамның ойнау тәсілдерін, күйді әдемілету стильдерін ойнау. Мысалға бір пицциката сияқты қиын вариацияларды басқа елден, басқа ұлттың бір ұлттық әуендерін ойнау, домбыраға көркемдеу, соларды ойнап беру сол бір техникалық тұрғыдан қиын болып есептеледі. Маған да сол қиын жағы солай болар деп ойлаймын. Мен осы домбыраны қолға алғаннан бері 13 жыл ішінде көптеген сайыстарға, көптеген жарыстарға қатыстық. Оның ішінде Қазақстанның ішінде де болсын, Қазақстанның сырт елдерде де, шет елдерде де болсын, барлық жарыстарға, барлық концерт конкурстарға қатыстық. Мысалға, мен өзім Алматы, Астана қалаларындағы конкурстардан бірінші, екінші, үшінші орын алып, лауреат атандым. Осы Атырау қаласында көптеген конкурстарға да қатысып, бас жүлде иегері болдым. Осы домбыраны қолға ұстап келгенде ең үлкен жетістіктердің бірі, ең үлкен жетістігім деп мен Санкт-Петербург қаласында болған Мир талантов атты үлкен бір фестиваль конкурстың біз фольклорный ансамбльмен барып бас жүлдесін алған болатынбыз. Сол менің осы үлкен жолымдағы домбыраны ең бірінші шет елге шығарып, шет елден танытқандағы ең үлкен жетістігім деп ойлаймын. Және соны бір мақтан тұрар айтарлықтай деп ойлаймын. Өзім орындаған күйлердің ішіндегі менің жүрегіме жақын күйлердің бірі ол Құрманғазы атамыздың Қайран шешем деген күйі. Оны мен ең жақсы көретін күйім деп те айта алмаймын. Тек өзінің ойналу жағынан, мазмұны, сарыны біркелкі бір маған келетіндей, менің бір өмірімде болған нәрсені бір баяндайтындай бір күйдің бірі. Сондықтан мен оны басқа күйлердің ішінен акцент қойып ерекшелендіретін. Сондықтан ең бірінші мен сол күйді Боза Арзаханов атындағы осы Атырауда өткен жарыста, сайыста ойнаған болатынмын. Сол кезде қателеспесем, осы Қазақ ұлттық консерваториясының профессоры Карима Сахарбаева атты апайымыз келіп отқан болатын, ең басты жюри ретінде. Сол кезде бір айтқан сөзі есімде. Бұл күйді ойнаған кезде ол кісі маған бір анаңды жақсы көрмейтіндей бір ойнадың деп айтты. Ол кезде бұл күй менің орындауымда өте бір қатты, сондай бір қатты сарында ойналып кетті. Себебі ол кезде қобалжу болды. Кене бір енді үлкен кісілердің алдында ойнау дейтін онда қиын нәрсе. Сондықтан менде сол бір сөзі әлі күнге есімде. Және сол кезден бастап сол осы күй менің бір жаныма жақын, бір ойнағанда бір ерекше әсер беретін күйлердің бірі болып қалады. Мен енді домбыраны үйренгісі келетін жастарға кеңес ретінде ең бірінші ол әрбір күйдің, әрбір күйшінің артында бір үлкен бір тарих, үлкен бір тәжірибе жатыр. Менің ойымша сол ең бастысы сол тіпті Құрманғазыдан бастап соның бір кітабын оқып, Құрманғазы туралы бізде Ахмет Жұбановтың ғасырлар пернесі дейтін бір кітабында жазылған. Сол жерде Құрманғазының осындай жалғыз күйші болмағаны туралы, Құрманғазының кезінде бір палуан болғанын, бір күшті кісі болғаны туралы айтылады. Оны бізде қазір жастар көп біле білмейді. Көп жастар қазір өздерінің кумир ретінде басқа адамдарды қояды. Мен ең басты бұл жерде кеңесім домбыраны үйренбес бұрын ең бірінші сол нәрселердің бәрін біліп алу керек. Махамбеттің кім екенін, Махамбеттің Атырау облысына деген қандай пайдасы тиген, қандай бір үлкен кісі болған. Біздің Табыл досымыз айтып кетеді, Махамбетті бір тауға теңейді. дәл сондай бір тау болатындай бір пайдасы бар екенін біз ешкім біле білмейді. Сол нәрсенің бәрін үйренсе, көрсе, сосын бастап Құрманғазыны да үйренсе, содан бастап домбыраны қолға алып, домбыраны күйлерін ойнаған
саған бір басқаша бір әсер береді. Сол кезде сен мана домбыраны не үшін қолыңа ұстап отырғаныңды, домбыраның күйлерді не үшін ойнап отырғаныңды сен сол кезде басқаша түсінетін боласың. Домбырадан басқа менде айналысатын қызығушылықтар өте көп емес. Мен көбінесе енді домбырадан басқа тыс уақытымды өзімді шыңдауға, өзімнің кітап оқуға сынды жеке тұлғаны дамытуға арналған сондай бір жұмыстармен айналысам. Және өзімнің домбырадан бөлек бір өзіме ашқан жаңа сферам бұл ұйымдастырушы сферасы. Мен енді домбырадан басқа сол нәрсемен айналысам. Енді анда-санда сол домбыраны сол ұйымдастырушылық қызметке кірістіргімде келеді. Кейбір шараларда мысалға домбыра ойнап сондай бір өнерімді көрсетіп қалам. Мен өзімді 5 жылдан кейін өзімді бір режиссерлік немесе бір продюсерлік сондай салада елестетем. Себебі енді Алматыға оқуға кетіп бара жатқаннан кейін барып, ол жақтың да бір атмосферасын сезгім келеді. Ол жақтың да ішкі кухнясын көргім келеді. Енді көбінесе мені өзімді сахна сыртындағы шаралар көп тартады. Және сол жақтағы шараларды көп жасаймын. Маған және ол өзімнің жүрегіме жағады. Бірақ енді анда-санда сахнаның алдында да шығу енді өзіңе қызық болады. Шығып кейбір өте деңгейлі концерттерде сахнаның алдында өнер көрсеткім келеді. Сахна сыртындағы геройлардың бірі болғым келеді. Сахнаның осындай бір киелілігін, сахнаның осындай киелі бір аурасы бар екен мен басқа қазір өсіп келе жатқан жастарға көрсеткім келеді.